Қоршаған ортаны қорғау министрі Нұрғали Әшімнің төрағалық етуімен министрліктің кеңейтілген алқа мәжілісі өтіп жатыр. Онда табиғат пайдаланушылардың экологиялық заңнаманы сақтауы туралы мәселе қаралып жатыр. Соңғы 3 жыл ішінде орташа алғанда бір тексеріске бір экологиялық құқық бұзушылықтан келген. Ал 2005-2007 жылдары бұл көрсеткіш шамамен бір тексергенде 3 құқық бұзушылықтан келетін. Республика бойынша 2010 жылы экологиялық заңнаманы бұзғаны үшін жалпы сомасы 5 миллиард 800 миллион теңге болатын 8203 айыппұл салынған. Оның ішінде 5 миллиард 2 миллион теңге болатын 7142 айыппұл төленген.